Бауырым, қай жылғы боласың? 2004. Студентсің ба? М, Жақсы, жақсы. Жас студент екенсің ғой. Мен қай жылғы деп ойлайсың? Бір 30 жас бар шығар. Жақсы. Менің жасым негізі 40-та. Адамдар солай жас береді. Бес бала шағам бар. Екі егізім бар. Екі түйір егізім бар. Бес бала шағам, әйелім бар. Сол, мен уролог маманымын, брат. А, жақсы, жақсы. Әкел, сенікін тексеріп берейін. Жоқ, рахмет. Әкел, әкел, Жоқ, жоқ, тексеріп бер. жоқ. Урологпын ғой. Жоқ, уайымдамаңыз, Әкел, нормально. әкел. Ей, білесің ба, урологтарға прием қанша тұрады? Бір приемыңа 20 000 теңге кетіп қалады. Әкел, Жоқ, тексеріп жоқ, беремін. қоямын. Әкел, әкел. Шеш. Жоқ, шешпей сырттан көре аласыз, пожалуйста. Жоқ, сырттан көре алмайсың ғой. Мә, шеш. Шеш, шеш. Көріп Жоқ, беремін, жоқ. көріп беремін. Да. Ұстамай ақ қойыңызшы. Әкел. Ұстамай ақ қойыңызшы, пожалуйста. Толып қалыпты ғой, бауырым. А, бар енді ондай. Қоя қойыңыз. Қызың бар ма? Тексеру жоқ, ешкім жоқ. Үйленбейсің да. Жоқ, рахмет. Мастурбация жасайсың ба? Жоқ. Ұстамай ақ. Тезірек үйлен енді, бауырым. А, не болып қалды? Менікін ұстап қой. Жоқ, рахмет. Ұстап көр, ұстап көр, қандай болатынын көресің. А, Оның осылай қатты болу керек. а. Жақсы, жарайды, бауырым. Сау болыңыз.